Қадірлі әріптестерім, мәртебелі мамандық иелері, педагогтар, баршаларыңызды кәсіби мерекеменен шын жүректен құттықтаймын. Сіздер, ұстаздар, отандастарымыздың үкілеген үміттерін аманаттай арқалап, олардың таным көкжиегін кеңейтуден, шәкірт жүректерге білім сәулесін құюдан, бала жүрегін мейірім шапағатымен шырайландырудан қажыр қайратын аямайтын абзал болмыстың иесісіздер. Ұлы ағартушы Ыбырай Алтынсариннің ізетті ізбасарларысыздар. Сын сағаттары соққан сәттерде ұлт тағдырының таразысын ұлағатқа жеңдірген де, періште көңілдердің ақыл ой жүйелерін парасатқа тізгіндеткен де, бабаларымыздың байрақты жолын бала санасына даңғыл еткен де сіздер, ұстаздар. Құрметтілерім, мен осы аяулы мерекеде өздеріңізге асқақ армандарыңыздың орындалған ғанибетті ғұмыр тілеймін. Аппақ кеуілдер менен алғаусыз пейілдердің ұясына айналған білім ордаларымызда күміс қоңыраулары сыңғырлай берсін. Шәкірттеріміздің шұғылалы сәттері көп болсын. Мұғалім күні құтты болсын!